Биыл көрнекті ғалым жазушы Қайым Мұхамедхановтың туғанына 105 жыл толды. Қайраткердің мерейтой аясында Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейінде ғалым қайраткер тұлға атты көрме ашылды. Экспозицияда ғалымның еңбектері мен қолжазбалары музей қорында жинақталған сирек кездесетін құжаттары мен өзге де жадгерлер қойылған. Қайым Мұхамедхановтың 105 жылдығына арналған көрме алғашқы мерейтойлық шара болды. Көрнекті ғалымның өмірі тарихымыздағы ең маңызды кезеңдерді қамтыды. Әкесі Мұхамедхан Сейітқұлов сол кездегі жазушылармен және баспагерлермен тығыз байланыста болып, еліміздің мәдениеті мен тарихи құндылықтарын насихаттаған адам. Демек ғалымның бала кезінен алаш қайраткерлерінің жанында жүріп, тәлім алуына себепкер болғанда әкесі. Ғалымға арналған көрменің мақсаты оның шығармашылық мұрасы мен абайтану, алаштану және өлкетану ісіне қосқан сүбелі үлесін көпшілікке насихаттау, дейді музей қызметкерлері. 5 қаңтарда ашылған көрмені біз оқушыларға жалпы осы әлеуметтік желіге біз онлайн экскурсия, онлайн лекция арқылы екі тілде жүргізіп келе жатырмыз, насихаттап келе жатырмыз. Енді қазір музейге келушілердің саны 10 адамнан аспауы қажет. Санитарлық барлық талаптарды сақтай отырып, музейді көрген адамдар осы көрме залында Қайым Мұхамедхановтың көрмесімен танысып келе жатыр. Қайым Мұхамедхановтың 105 жылдығына орайластырылған көрме қазіргі заман тарихын құжаттандыру орталығында да ашылды. Онда да көрнекті тұлғаның қайраткерлігінен сыр шертетін құнды құжаттар мен сирек материалдар ұсынылған. 2004 жылы оқысы дүниеден қайтқаннан кейін 2007 жылы біздің мемлекеттік тұрақты сақтауға оқысының құжаттары тапсырылды. Жалпы біз құжатқа қор 15-74 деген нөмір берілді. 2010 жылы бізге қор жаңадан толықтырылып, кино, фото құжаттар берілді қосымша. Оның ішінде дисктар, Қайым Мұхамедхан ұлы туралы жазылған видео, кино дисктарды біз тұрақты сақтауда қазіргі таңда сақтап отырмыз. Қайым Мұхамедхановқа арналған екі көрменің де маңызы зор. Ол көрнекті ғалымның өмірімен, шығармашылығымен танысуға жақсы мүмкіндік, дейді ұйымдастырушылар. Шынымен де көрмедегі жәдігерлер Қайымның шығармашылық өмірі көз алдымызда өтіп жатқандай әсер қалдырады. Мұнда ғалымның жеке заттары, шляпасы мен костюмі, жазу машинкасына жұмыс істеген үстелі мен креслосы және өзге де жәдігерлер бар. Барлығы 100-ге жуық экспонат қойылған. Көрме ақпан айының соңына дейін жалғасады. Бердібек Қармай, Сәуле Байғалиева, Гүлнәс Кәукен, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.